Assalamu alaikum ağayın, Avay Arnası, Sarasöz Xabarı. Adamın ömürü yoldan tıradı. Onun içinde jurnalistin ömürü. Kançama uzak, bayandı, kumurdan, yollardan tıradığında belgeli. Bugün endi studiyamızğa arnayı çakırıp oturmuz. Әбжан Әбілтай ағамыз, әрі журналист, әрі ақын, осы Торғай өңірден шыққан қуатты қаламгердің бірі. Сіздің енді кітаптарыңыз мына жерде тұр, мына шыққан кітаптарыңыз, бірақ енді аттарын атай кетейін. Дүние жалған, жүрегімнің сүзгісі, жүрек жарды, жер басып жүрген соң деген кітаптарыңыздың ішінде бір мына өлеңдеріңізді қарап отсам, демеймін айтқанының бәрі маржан, демеймін өлеңімнің бәрі дәржан. Жазамның жүрегімнің әмірімен, көзімнің көрсетпейтін жасыменен. Жайымды жаны жұтаң білмес адам деген осындай жолдар бар. Енді бұл жыр дегенде адамның бір сыры ғой. Өзіңіз жаңағы жазған сызғаныңыздың бәрі маржан болмаса да, өлеңім арзан емес деп отырсыз. Жүрекке салып әлгі жазатындығыңызды айтып отырсыз. Осы ақындық құбылысы жүректің сөзін айтуға бір құштарлықтан туды ма, қалай болады? Осы жағын бір айтып отырсаңыз. Енді құштарлықтан тумаса өлең тумайды әрине. Абай айтқан, Тәңірінің күні жарқырап, ұйқыдан көңіл ашар көз. Қуатты ойдан бас құрап, еркеленіп шығар сөз. Деген осы міне. Өлең шіркін көкейге күнде келе бермейді. Зорлан өлең жаза алмайсың. Мен жалпы өлеңді сирек жазатын, талғап жазатын ақындардың санатына жатам. Қазір том-том боп кітаптарын шығарып жатыр ақындар мысалы. Күнде Фейсбуктан түспейтін ақындар бар. Кеше ғана өмірден өткен Есенғали досым екеуміздің бір-екі курс бірге оқығанымыз да бар тұғын қазгүлде. Сол айтатын осыдан 2-3 жыл бұрын 60-қа толып, осында 60 жылдығын өткізді. Сонда менің бар осы оған дейінгі жазғаным бірақ том өлең болады дейді. Ол жұрт қалай том-том бұл жазып жатыр деп. Өлеңге жауапкершілікпен қарау деген, жаңағы жан ашып қарау деген осы ғой деп ойлаймын. Енді менің өлеңдерім де көп емес, мынау алдарыңыздағы кітаптарым. Кеңес кезінде шығарған кітаптарымды мен алған жоқ. Мынау осы Астанаға 99 жылы келді. Мен 2000 жылдан бастап осында жұмыс істеймін. 2000 жылдан бастап келсем, газет журнал жоқ Астанада. Енді қайда барам? Соның министрліктері жағалауға тура келді. Сөйтіп сол 2000 жылы январда мен ақындарды білім және министрлігіне жұмысқа тұрдым да. Содан 16 жыл бойы мінекей зейнетке шыққанша, мен 65-мде шықтым зейнетке. Сол 2-3 министрлікте жұмыс атқардым. Шығармашылыққа сіз енді сол журналист болып жүрген кезде енді көп мойын бұра қойған жоқ шығарсыз. Өйткені журналистің жұмысы деген енді қат-қабат қой, өзім жақсы білемін газеттен. Сирек жазуым. Иә, сирек жазғанда осы Астанада өндіртіп жаздыңыз ба, жоқ Торғайда жаздыңыз ба? Соны айтайын деп отырмын. Менің өлеңдерімнің дені негізі осы арқалықта жазды. Газетте жүргенде өзің әдебиет бөлімінің меңгерушісі болсаң, айналысатының сол болса, онда еркін болатын. Негізі өндіртіп жазғаным сол кездерде, өз өлеңдерімді. Президенттің жарлығымен рухани жаңғыру деген үлкен бағдарламалар шықты ғой. Содан мынау әлем әдебиеті деген, өзіңіз білесіз, мәдени мұра деген үлкен бағдарлама болды. Содан әлем әдебиеті сериясымен 100 том шығарды. Сол 100 томдықты аударуға қатыстым мен. Осында отырғанда. Иә, иә. Әбеке, енді аудармады әлем әдебиет сериясында. Мынау француздың Эмиль Золя деген үлкен жазушысы бар. Соның Тереза Ракен деген романы аударыпсыз. Мына Гогольдің Тарас Бульбасы. Иә. Күйме, шинель повестері.
Сергей Есениннің сосын және мына Нобель сыйлығы лауреаты Иосиф Бродскийдің. Орыстың ақындары бар, мына Евтушенко, Вознесенский деген. Сонымен бірге Тәжікстанның халық ақыны Камол Насрулло деген кісінің өлеңдерін, дастандарын, осылардың жазғандарын қазақшаға аударып, енді мен енді аударма жұмысы деген өте қиын екенін білемін. Өзімде анда-санда бір қолым қалт еткенде жаңа сол Евтушенконы да, жаңа Светаеваны да арасында блокты да бір өзім бір талпынып қоямын аудармаға. Бірақ өте қиын жұмыс екенін білемін. Бұл өзі одан өзіңіздің өлеңіңізді жазып тастағаныңыз әлдеқайда жеңіл, жеңіл сияқты болды. Бірақ бұның бір ләззаты анау аударма енді қазақшаға шыққан кезде мазмұны да, формасы да, қалыбын бүкіл несін сақтап әлгі құйылып дейді ғой, қайта құйылып шыққан кезде соның ләззаты күшті болу керек. Сіз енді мысалы осы мына Тарас Бульба сосын Гогольдің тілі өте орыс әдебиетінде өте бай және мынау көнеден келе жатқан орыс тілінде көбірек қой, мына Тарас Бульбаның өз тарихында несінде былай біледі, бірақ осыны қазақша сөйлетуге келгенде сосын мынау Бродский де оңай ақын емес. Осыларға сіз қалай жаңағы енді бұл жоспарлап бергеннен кейін таңдап алып аудардыңыз ба, жоқ өзіңіздің бір жүрек қалауыңызбен келіп аудардыңыз ба? Бұл маған бір сондай керемет дем берді. Ол жаңағы осыған аудармаға қатыссаңыздар деп атсалысып енді белгілі адамдар маған осы аударма қолыңыздан келеді ау деп, содан Бродскийді аударғанымды айтайын. Ең мысалы мен прозадан гөрі өлеңді жақсы аударам, тез аударам, бар жаным мен аударам. Жақын ғой енді табиғатыңызға. Жаңғы Зәлияның Тереза Ракен деген романы өзі шағын роман болғанымен өзі бір психологиялық шиеленістерге, бір анау өзі 4-5 кейіпкердің айналасында оқиға көге тиетін. Сол осы маған қиынға түсті. Тарас Бульба енді одан гөрі енді Гогольдің алдына шыққан жазушы жоқ өз заманында. Бірақ та енді оны беруге тырыстық, енді жаман болған жоқ қой деп ойлаймын. Бірақ енді мен жаңағы Бродскийге қалай келгенімді айтайын. Сон 20-шы ғасыр, орыс әдебиеті 20-шы ғасыр деген үлкен бір томдық шықты. Соған маған списігін береді. Барлығы мыналардың аударылған, аударылмаған 3 ақын қалды. Осының қайсысын аласыз, соны аударыңыз деп. Жанат Әскербек қызы деген қарындасымыз бар. Енді сол осы басшылық жасады осы шағында Алматыда, анау Гүлнәр Салықбай болу керек. Қарап отырсам, мен жалпы бұрыннан хабарым бар орыс әдебиетінен. Қарап отырсам, Осип Мандельштам деген өте күрделі, қиын ақының бар. Бродский, сосын Велимир Хлебников. Не қырамыз ба? Ең қиындары қалған. Соны амал жоқ таңдауға тура келді. Сон Бродскийге тоқтадым. Енді Бродский не? Бродскийге тоқтағанда жаңағы әсіресе Джон Донды ойлап жабығу деген поэмасы, толғауы бар үлкен. Бұл библиялық тақырыпқа жазылған. Осы мені оқығаннан керемет тартып кетті. Соны осыған кірістім де, осыны 4-5 отырыста аударып шықтым. Сосын кейін қарап отырсам, натюрморт деген пилигрим, дәруіштер, Ялтаға арналады деген үлкен-үлкен шығармалары шөлдегі аялдама. Соларды алып аудардым, енді содан кейін барып Бродскийді тексеріп, зерттеп көрмейін ба, бұл не деп, Нобельский лауреат екен білем ба? Сөйтсем, мынау адамның ақындық түйсіп, ең жақсы көретін шығармалар екен өзінің де Бродскийдің жаңа мен аударған дүниелер. Керемет жазғандар. Неден бір өлеңнен нетіңізші? Мен жаңа бір қайырмасын көрейік енді өлеңнің қанша дегенмен. Ол Бродскийді сөйлету оңай емес ол. Қазір бір жеңіл әзіл өлеңдерінен оқып. Бродскийдің Америкада бір Роман Каплан деген
dostum ben bir restoran ikiyi ucağına ustağın koyandı. Son Raman Kaplan'ın tuğan gününü bar almaya kalktı. Rezil öğleni var kişinin bazına, azil, bazına yazgan. Son okup birin. Raman Kaplan'ın 55 yıllığının ertengine degen. Keşir meni Raman, men jazgandı or betke seri keşi sılkıyıp, halk koydu dürmekten. Aktaludan aldığında kalma özge amalım. Raman men kaşamdan itpin, it top kalan. Kalay ruam günemdi, özüm jene yudeymin. Samaurdan serendi, mağan orın timiydi. Samaur degen jağı restoranda. Şakırmaydı endeşkim, mına mendey sorulduna. Kız kırkınga karauda, mağan bugün boldumun. Yendi menin koregim şelpek kana taratkan. Tüşpara jok, kebap jok. Kağıldım men tamaktan. Mayisey'dey Japan'da şarşap, kajıp, karmanıp. Kreminde kezikken aldımdağı barğa bir. Kebersigen erinimde stakanga aparıp. Kübürleymin Raman köp jasa dep batağıptı. Bunu Yevtişenko'dan bir ölüm oktasın. Ya, ya, oğuz, oğuz. Bu, bizden akındar jürgen jerde, jalpay deyişi jürgen jerde, daudamay, endi bolıp turat, kay kalpta da solay eken. Ya, ya. Sonu mına Yevtişenko, Esenin Arvağına degen ölümünü oku, aulardım bir gezdinde. Köp aulardım bu küsü. Mesela, o, orıstın akındarı, bir-birine kün bersen, salgılasıp jürsenler de neşe gün bärimizde ustap turgan bir närse, bärimizde özümüşçe Esenin. Men de Esenin, bırak müldem özgemin, kalkozdağı Şımkay kızıl tayımda, Reseydey sel katı gezdeumun, Reseydey sarandaumun kayında. Есенин жан, өзгерді рүйс, зарға ғу, қын жылу да құрбекерге айып бір, бәрі жақсы деуге сыра қорқамын, бәрі жаман деуге тағы қауіпті. Баса көктеп, бар жаланың белінен, орыс сөзі жасай берер бауырым, жерге қадап, Есенинің ебімен, паддубныша Европаның жауырын дей. Бұл өзі Евтушенко күрделі ақын ғой. Мен ана мен де аударып көрдім бір екі өлеңін. Өзі бір мынау оралымы, ауқымы, сосын жаңағы мына ойды беруі бір төкпелеп келетін жерлері бар. Сол Евтушенконың бір сөзі бар еді осындай. Енді Ресейден ақын шықпайды деген. Былай қарасақ қазір мен осы сол Вознесенский сияқты, Евтушенко сияқты бір аса қуатты Ресейдің осы соңғы 30 жылдың ішіндегі ақын бар ма? Сіз айта аласыз ба ондайды мысалы? Құдайға шүкір қазақ поэзиясында мына жас ақындар келе жатыр. Осы бізде бар. Дүркіреп. Бұл біздің еліміздің бір осы поэтикалық қуатын көрсете ме? Ресейдің анау ақын шықпау деген қасірет қой енді. Осы жақтарын бір ойлап көрдіңіз ба? Ресей енді үлкен ел ғой. Иә. Ақын шықпай қалмас негізі. Бірақ енді жаңағы сөзіңіз рас, мына қазақ балаларына мысалы біздің осының бәрі ауыл беріп отыр. Қазіргі Алматыда отырған, Астанада отырған ақындарымыздың бәрі ауылдан шыққан ақындар. Мысалы енді қазіргі ауылдың жағдайы қиын. Ауылдан енді қалаға кетіп отырмыз, иә? Қалаға келді. Қазір бір буын бар бізде. Қалай болады? Енді ертең осы сіздер мысалы бәріміз ауылдан шықтық, иә? Енді осы ауылдан ертең кім шығады? Кім шығады? Қалай болады? Осы жағдайды бір ойласаң ұйқың қашып кетеді кейде. Иә. Мынау мен бұл домбыра өлмейтініне сендім. Домбырашылар, Айгүлдердің шәкірттері бар ғой, қаршығалардың. Керемет олап өсті ғой. Қазір шетінен отыра қалып жатыр. Енді домбыра өлмейді екен. Мысалы баяғыда
мынау Хайрат чыкканда ма энди Жүсүпбектин арманы жок кой деп Гарифолла айтатын шакирттерине сол сыякты. Ал энди мына казиргі тилдин жагдайын айтсаңызчы. Енді осы мінекей енді қалаға келді, қаланың баласын тілі жұтаң, ол қаланың баласынан ақын шыға ма? Шықпайды, басқа тілде жазар. Басқа тілде жазу ма? Иә, қазір қазақтың қайнарынан, тамырынан үзіліп қалып отыр ғой енді осы. Үзіліп қалып отыр. Қазір ақындарды ақындар оқиды көбіне. Мынау кезінде мысалы кеңес кезінде біз кеңес кезін қанша жамандағанмен онда кәдімгі бір жүйелі жұмыс бар деген әдебиет өте алға басты мысалы жаңағы әсіресе әдеби сын әдебиет сын білесіз бе онда кәдімгі қатардағы оқырманның өзінің деңгейі әдебиет сол керемет болатын оның енді әбеке бір құпиясын айтайын оның қараңыз Жұлдыз деген журнал болды иә 350 000 тиражбенен бүкіл Қазақстанның қойшыларының кез келген қойшының қонышында жүрді жаңағы. Соның бірі мен бала кезімде. Жұлдыздың ішінде әлем әдебиетте болды, совет әдебиеті де болды, қазақ әдебиеті де болды. Сонда ол қазіргі енді еңбеккер ауылда жүрген фермерлер бір Жұлдызды сол жанына әлгі оқиды деп айта алмаймын. Өзі қойды. Баяғы сол сонда қазақтың қойшысына дейін қандай сауатты болғандығын көріңіз ана кезде. Бізде енді ондайлық бір әдебиетке дендеп келіп атқан осы толқынысты, құбылысты зерттеп түсініп отқан әдеби сыншы дегеннің өзі жоғалып бара жатыр ғой қазір. Сыншылар бар, бірақ мінекей бұрынғы, бірақ жаңа бір-бірі мақтаудан аса алмай жаңағы сонда кезінде енді мынау Сағаттан біздің енді көргенім Сағат Әшімбаев Жарасқанның өзі керемет сыншы болатын ақын болған Жарасқан мақтамен бауыздайтын сындар ғой Зейнолла Серікқалиев деген бізге сабақ берді Зекең әзіл шумақ бар тұғын төмпештеуді қой енді әлпештеуді баста бірде осы Жарасқандар жазып жүрген марқұм сондай енді ол сын деген жаңағы әдебиеттің деңгейін көтеретін жаңағы кем кетігіңді айтып отыратын үлкен мектеп қой енді қазір жоқ деп бар шығар енді бірақ қазір қарасаңыз мінекей мынау мен мағжанның шығармаларын оқыдым таяуда тағы бір қарап сонда кезінде соған Жүсіпбек Аймауытов сыны енді шолу мақала берген мағжан деген қандай ақын деп үлкен мақала енді керемет талдамағанмен бірақ ол кісі жаңағы жақсы ашып берген мағжанды мағжан қандай сонда айтады мағжан күшті ақын дейді қандай ақын дейміз ғой бірақ ұлы ақын демейді көрдіңіз қазір бізде кез келген бәрі ұлы ақын ұлы деуге дайын тұрамыз дейсіз ғой дайын тұрамыз соған байланысты ол кітабым да бар менің жүрегімнің сүзгісі деген кітабым осы мен қойғанмын сирек жазам дедім ғой жаңа былтыр 70-ке келердің алдында мен өлең жазыппын. Не де бар? Содан ақын деген ырымшыл халықпыз ғой. 70-ке жеттім жарау желіспенен. Болдырып енді түстім еңіске мен. Жеңісі қас, жемісі де жоқ мен татпаған. Уда жоқ, уызда жоқ мен ішпеген деп осылай. Келетін. Абай енді мен ішпеген у бар ма дейді. Сіз айтасыз, уда жоқ, уызда жоқ мен ішпеген деп. Енді тағдыр ғой. Әлі талайлар айтады. Жүрегіңіздің сүзгісіне салсаңыз осы өмір не маңызды өмірде? Ол менің өзім мынау рубаяттарымнан алынған өлең айта алмаймын ат үсті. Қиылса да жүзгісі жібермейді қоқысты жүрегімнің сүзгісі деген менің жүрегімнің сүзгісі мен өзім өлеңге ғана айтып отырмын өлеңді өлеңге менің көзқарасым мысалы нашар өлең жазғым келмейді күнде жазғым келмейді жаңағы бәрін ұсына бергім келмейді талғап жазамын дедім ғой сол осының жартысы жаңағы аудармалар только поэзияның аудармалары жаңағы ақындар 17 бас фотобақ кітап әжептәуір сізге азаматтық лирика болмаса
жан табигаттын лирикасы кайсы жаныңызга жакын, кайсы сиз өзүңүз осу чыгармаңызда бир шоктугу бийик деген дүйнөлөрдүн ичинде кайсын солай калай багалар эдиңиз? Мен эн такырып жөнүнөн кой. Бәри де бар энди. Аз аздан. Менде табигат лирикасы да бар. Азаматтыгы лирика да бар. Негизи мен аз болсо да саз кылып жаздым десеңчи. Көңүл күйдүн акынымын мен булай өзүм жеке ички лирик. Әсіресе мына соңғы кездері ақын деген, мен ақын деген жалғыз дейді ғой енді көбіне, ол рас енді. Мынау торығу, құлазу деген мысалы сол шығарма менде көп болады. Жаза алмай кеткенде, қадың жаза алмай қиналып жүрем мысалы. Ал жазған кезде жасап жүрем жақсы. Сондай. Жазылмағанның өзінен торғасың. Иә. Иә, қағаз алдыңызда, қағаз қалам қолыңызда ештеңе түспейді ал. Иә. Ұйқаста жоқ, ырғақта жоқ. Қағазбен қалғанда менен қор жоқ, менен зор жоқ жалғанда. Қор екенім ойдан тамшы таңбауда, зор екенім сұңқар шабыт самғауда деген өлеңдер бар тұғын. Сол сияқты. Бұл жаза алмасаң да жаңағы содан кейін шығасың енді бір кезде. Қазіргі енді қазақ әдебиетінің осы беталысы қалай? Өзіңіз көңіліңіз тола ма? Қазақ әдебиеті айтып отырмын ғой, жаңағы сын түзелсе, жаңағы қазіргі балалар керемет сауатты. Бұлар өйткені қазір бұларда мүмкіншілік көп, мына компьютерде бәрі бар. Бұлар бізде емес, мысалы әлем әдебиетін оқып отыр. Бізден білім жөнінен олар білімді. А мынау талант енді ана табиғинен оны өзіледі, бірақ енді талантсыз қалдырмайды ғой табиғат деген. Сондықтан бұлардың енді біздей тіл білу қайдан білейін, біз енді әлгі ескінің сарқын шағымыз ғой енді, керемет қордың. Мынау ғафулардың көріп өскен. Енді қазақ ақындарынан мен мектепте Махамбетті, Абайды қалай бастап оқыдық, біз енді оқудан сорлы болған жоқпыз негізі. Жасырадым жоқ. Біздің тұсымызда жазушысы да, ақыны да небір керемет заңғарлар туылды ғой. Ғафу ағаның, мен егемен Қазақстанда жұмыс істеп жүргенде бір телефон шалып, бір ана отклик дейді ғой. Өзіңіз білесіз газетте. Иә, иә. Бір науқанға байланысты көзқарасыңызды жазып бере қойыңыз деді. Қазір айналайын деді. Бір бас аяғы 30-40 минуттың ішінде ақ өлеңмен 250 жол. Иә. Төгілген, ол енді ол солай еді ғабекеңнің несі. Солай. Ана сөздің қуаты, сөздің байлығы, құнары, шырайы, бүкіл мына шырайы сол төгіліп ана тастағанда ақ өлең қылып кәдімгі бұрқыратып жіберетін ғабекең өз басым көрдім. Енді сол әлгі ана тасбұлақтың түбінен атқылаған су секілден буырқанып шығып жатқан сөздің қайнары қазіргі жас ұрпақтың бойында бар ма сол? Ғафу сияқты адамдар бола ма, болмай ма? Неге болмасын, бар шығар енді, біз көрмей жүрген шығармыз. Мен жаңағы Мұқағалидан да сұрадым, кезінде Мұқаң жанында біраз жүрдім ғой. Сонда Мұқаң керемет не еді, ғафуды қалай, анау қалай, мынау қалай деп сұраймын ол кісіден жаңағы. Керемет жаңағы, біреуін төмендетпейді. Мұқаң ұстаз тұтатын. Кешегі айыру көмей жыршылардың ізіне өскен менде гүл шығармын. Солардың сортан тартқан топырағында жайқалып өскенімді білсін әркім дейтін. Ғафу ғой. Оның анау көктемгі дала кеңдігі ай өлеңдерімен жатқа білемін. Ол кісіні көп алып жүрдім, елге келгенде алдымнан шығамын жаңағы. Қазақ әдебиетінде менің өлеңдерімді алғы сөзіммен қазақ әдебиетінде жариялады кезінде ол кісі мені жақсы көрді. Сосын мен бір екі өлеңім бар, арнаған мына кітаптарым ішінде бар. Маған арнаған ақын көп дейді, бірақ Әбжандай жазған ешкім жоқ деп айтатын, оны публикаға айтты арқалықта. Мен сонда айтқанда, мен енді ол жағынан сондай мақтан етемін ғафекеңмен бірге болғанымды. Рұқсат етсеңіз жақсылап жақсы бір тағылымалар, бір өлеңіңізді ортаға салыңыз.
Есенинди өзүнө жакын тутпайтын акын жок. Иә, иә. Мына Төлөгөн сыякты биздин Айбергенов сыякты керемет жазып кеткен. Сон Есениндин өзү Пушкинди мен солай жаздым болганда. Блондинистый, почти белесый, в легендах ставший как туман, о Александр, ты был повеса, как я сегодня хулиган деп жаңа ғана еске шығарай. Сон Есенинмен сырласу деген өлеңімді оқып көрейін. Есенин жан енді сәл пәл мойында, мәңгі жасау жүр менің де ойымда, ендігінің керегі жоқ, ендігі елеусіздеу мен өлмеуім жайында. Мен шынында елеусіздеу емесем, шабыт туса сенімен де теңесем. Габонда мес, Қайран Сергей кейлігіп, көңілімнен бір кетпейсің неге сен? Абай атамыз жүрегімнің түбіне терең бойла деп бекер айтпаған ғой. Бүгінгі сұхбаттасымыз әбекеңде жібермейді қоқысты жүрегімнің сүзгісі десе, ол адам азаматтық биіктен қараған өзінің ақындық жүрегінен шыққан үлкен жыр да сыр да болса керек. Сондықтан да қазақтың ақындары көбейсін, сол ақындарды түйсініп оқитын оқырмандардың қатары да көбейе берсін деп тілейік. Сау саламаттықта болайық.